Армыстар ардақтағайын эфирде мезгіл қоғамдық саяси хабары. Бағдарламамыздың бүгінгі санында елімізбен алыс жақын шетелге танымал балалар демалыс орындарының бірі Балдаурен республикалық оқу сауықтыру орталығы. Оның тарихымен жалпы бүгінгі жұмысы жайында сөз қозғаймыз. Бізбен байланысқа Балдаурен республикалық оқу сауықтыру орталығындағы тәрбие кешенінің директоры Сәуле Ғалижанқызы Жангужина шығады. Сәлеметсіз бе, Сәуле Ғалижанқызы? Балдаурен республикалық оқу сауықтыру орталығы қашан ашылды? Тарихына аз кем тоқталып өтсеңіз. Балдаурен республикалық оқу сауықтыру орталығы 2002 жылы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қолдауымен ашылып, желтоқсан айында біз алғашқы балаларды қабылдаған болатынбыз. Бұл ауысымда тіл жалпы бүкіл Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген балалардың ішінде қазақ тілінің білгірлері жиналған болатын. Алғашқы ауысым ашылып, содан бері міне 16 жылдық тарихы бар Балдаурен орталығы өз жұмысын жалғастыруда. Балдаурен орталығы жыл 12 ай жұмыс жасайды, оның ішінде жылына өткізіледі. 16 ауысымда біз 4 негізгі тақырыптық бөлімге бөлеміз. Бұл біріншісі интеллектуалдық, екінші шығармашылық, үшінші спорттық, және де төртінші патриоттылық. Жалпы әр ауысымда біз оны тақырыптыққа бөлгенменен әр ауысымның ішінде әр бағыттың түрлі шаралары болып табылады. Жалпы біздің орталығымыздың негізгі мақсаты өскелең ұрпақтың бойында патриоттық тәртіпті белгілеу, патриоттық сезімдерін ояту болып табылады. Соның негізінде 2016 жылы біздің орталықта Қазақстандық жас патриоттар академиясы құрылып, бүгіндікке 1800-ден артық бала сол академия құрамына қабылданды. Сонымен қатар ауысым бағдарламасы барысында балаларға дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын ауысымның ашылу, жабылу салтанаттары, туған күн иелеріне арналған кештер, спорттық бағытта олимпия спорттық мерекесіне және тағы да басқа шаралар жүргізіледі. Сонымен қатар интеллектуалдық бағытқа келетін болсақ, мектеп бағдарламасы барысында көптеген олимпиадалар, жарыстар, жекелей біріншіліктер және тағы да көптеген жарыс түрлері ұйымдастырылады. Бұның ішінде балалар әр аумақта келген балалар бір бірімен жарысып, жаңағы тәжірибе алмасып, мәлімет алмасуға мүмкіндіктері туады. Бұл орталыққа демалушы балалар жолдаманы қалай алады? Көп балалы отбасыларға, мүмкіндігі шектеулі балаларға жеңілдіктер жасалына ма? Жалпы біздің орталықтың 16 ауысымы бар деп айттық қой, соның ішінде біз екі негізгі ауысымды қоғамдық ауысым деп белгілейміз. Бірінші қоғамдық ауысым жаңа жылдан кейін тура қазір бірінші ауысым, яғни аз қамтылған отбасылар, балалар үйінен келген балалар, көп балалары, балалары бар үйлерден келген жалпы балалар жылына бір рет демалуға мүмкіндіктері туады. Сонымен қатар облыс аумақтық мекемелерден түрлі жарыстардың жеңімпаздары белгілі бір тақырыптық жарыстарға сай бірінші, екінші, үшінші орын иегерлері жалпы орталыққа келу мүмкіндіктері бар. Сонымен қатар жалпы 2009 жылдан бастап біздің орталықта мүмкіндіктері шектеулі балаларға арналған фестиваль өткізіледі. Бұның ішінде Қазақстанның әр облысынан келген жаңағы қосымша қызметті мұқтаж болған балалар жалпы келіп демалып келеді. Оған арнайы біздің мамандар дайындалады. Оның ішінде ақыл кесі сәл аздау балалар болады, я болмаса көз көру қабілеті төмендеу, жаңағы физиологиялық тұрғыда ДЦП дегенде диагнозбен тұратын балалар мысалға келуге мүмкіндіктері бар. Сонымен қатар бұл балалармен қатар тағы да бізде шығармашылық ауысым бар, яғни көптеген фестивальдердің лауреаттары, жарыстардың жеңімпаздары. Бұнда жалпы өткен ауысымда бізде үлкен бір жоба болған болатын, Балдаурен дауысы, оған жалпы бала дауысы, Евровидия балаларға қатысқан балалардың жалпы жеңімпаздары келіп, біздің орталықта да бақ сынап, жеңімпаз атанған балалар өте көп. Балдаурен орталығы жыл 12 ай тоқтаусыз жұмыс істейді. Демалушы оқушылар мектеп бағдарламасынан қалып қоймай ма? Жалпы барлық ата-аналарды қызықтыратын сұрақ, балалар оқу бағдарламасынан қалып қоя ма деген сұрақ өте жиі келеді. Дегенмен де біз сіздерге жалпы біздің орталықта 5 бөлім және 5 кешен жұмыс жасайды. Соның бірі білім кешені болып табылады. Білім кешенінде ұстаздар, мұғалімдер жұмыс жасайды. Яғни жалпы қазақстандық бағдарламаға сай, жалпы білім беретін мектептердің бағдарламасына сай толық сабақтар өткізіліп, жаңағы бағдарламадан қалу деген мәселе туындамайды. Сабақтың түрлілігі, сонымен қатар педагогтардың шеберлігі, барынша құзыреттілігі қолданылып, балаларға қызықтырылатын бір сабақтар өткізуге тырысамыз. Айталық, көктемде ғана бізде ұстаздардың арасында сабақтар біріктіру арқылы қызықтырылған сыныпта сабақтар өткізілді. Дене шынықтыру сабақтары мысалға бізде бассейнде өткізіледі, я болмаса далада, кортта, жаңағы шаңғы, коньки тебумен өткізіледі.
Орталықтағы тәрбие бағытындағы жұмыстарға тоқталып өтсеңіз. Жалпы орталықты негізгі бағыты бұл тәрбие беру мақсаты болғандықтан тәрбие кешенін жұмыс жасайды. Оның ішінде жастар педагогикалық тобы деген педагогтардан құрылған, жас мамандардан құрылған бір топ. Жаңағы баяғыда айтып кетпекші вожатый бүгіндікке бізде ұйымдастырушы ұстаз қызметін атқарады. Яғни балалардың бос уақыттарын өткізу бойынша сонымен қатар олардың жан жақты ашылу мәселесіне көп көңіл бөлетін, олардың бойларында белгілі бір қасиеттерді ашу мақсатында жұмыс жасайтын топтардың бірі. Олардың негізгі бағыттары сол болып табылады. Бұл топ бізде тек қана Қазақстанда ғана емес, жалпы бүкіл әлемге танымал топ болып табылады. Айталық, 2013 жылы Ресей Федерациясы бүкіл ресейлік океан балалар орталығында КВН ойындарында бірінші орын алып, Зубрион океан Беларусь Республикасында балалар демалу орталығынан бірінші орын, яғни балалар ойнайды, біз ойнаймыз атты халықаралық жарыста жеңімпаз атанып, бүгіндікке барша тмд елдеріндегі балалар орталықтарының ішіндегі балалар демалысын ұйымдастырушылар одағында құрылып, міне бүгіндікке бірінші орындарға ие болып өзін мойындатып келеді. Балдәурен орталығының қосымша филиалдары бар ма? Жалпы барлық балаларға қосымша әлі көңілді бір нәрсе айтып өтпекші болып жатырмын. Бұл біздің орталығымыздың бүкіл Қазақстан бойынша ашылып жатқан филиалдар. Осыдан 3 жыл бұрын біздерде Алматы Қапшағай Балдәурен орталығы ашылған болатын. Биыл Тау Самалы, яғни Шымкентте орталығы ашылған. Сонымен қатар жақын арада жаңа жылдан кейін біз жалпы Балқаш өңірінде жұмыс жасап, Балдәуреннің өз филиалдары толыққанды жұмыс жасап келеді. Осыдан бірнеше жыл бұрын осы орталыққа демалушы жеткіншектер алыс жақын шетелден де келетін. Қазір қалай? Жалпы қазіргі әлемде балалар демалысын ұйымдастырушылар одағы құрылған болатын, соның мүшелігіне Балдәурен кіргізіліп, міне жұмыс атқарып келеді. Соның жалпы контрактысы негізінде біздер балалар демалысын ұйымдастырылатын топтардың арасында, яғни мекемелердің арасында бала алмасу бойынша жұмыстар жүргізіледі. Яғни Ресейден, Владивостоктан, Зубрионовтан, Орленовтан балалар келіп, біздерге демалу мүмкіндігі бар. Сонымен қатар тек қана балалар ғана емес, биылғы жылдан бастап біз мамандармен тәжірибе алмасу бойынша жұмыстар жоспарлануда. Алдағы уақытта көктемде біздің өзіміздің мамандарымыз шетелге барып тәжірибе алмақшы болып жатыр. Демалыс орындарының жалпы кез келген балалар орталықтарының алдыңғы кезекке қойылатын жұмысы әрине балалардың қауіпсіздігі. Бұл бағытта жұмыстар қалай атқарылуда? Жалпы балалардың қауіпсіздігіне келетін болсақ, бұл 100% бұл жерде қауіпсіздік ережелері қамтылған. Сонымен қатар территория бойынша камера орнатылып, 24 сағат бақылаудың үстінде болады. Сонымен қатар күзет бөлімі жан жақты 2 КПП-дан жұмыс жасайды. Орталыққа белгілі бір себепсіз пропуспен өте алатын адамдар жоқ, тек қана хабарландыру бойынша және қызметкерлер ғана келе алады. Егер де сырттан келетін адамдар болса, ол міндетті түрде күзет бөлімі арқылы тексеріліп, ішке кіргізіледі. Сәуле Ғалижанқызы, бүгінгі сұхбатыңызға көптен көп рахмет, еңбектеріңіз жана берсін. Құрметті көрермен қауым, осымен мезгіл қоғамдық саяси хабарының кезекті саны аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.